Жемқорлардан тәркіленген қаржыға 62 мектеп салынды. Бастауыш сыныптың оқушылары түгел тегін тамақпен қамтылды. Студенттердің шәкіртақысы өсті. Отбасының цифрлық картасы сәтті жүзеге асуда. Әлеуметтік саланың әлеуетін көтеру бағытында тағы қандай шаралар атқарылып жатыр? Ассаламу алейкум, эфирде президент пәрмені, сіздермен бірге мен Жұрағат Баман. Шекарасып сыртқа кеткен қаржының көлемі шамамен 140 миллиард ақш доллары. Бірақ бұл нақты көрсеткіш емес. Бастысы, заңсыз шығарылған активтерді елге қайтару бойынша сең қозғалды. Мемлекет басшысы заңға қол қойғаннан бері 837 миллиард теңге ел қазынасына түсті. Все незаконно полученные средства. Заңсыз иеленген барлық қаражат мемлекетке өтіп, түгелдей мектеп құрылысына жұмсалуы тиіс. Үкімет осы бастаманы заң тұрғысынан рәсімдеу туралы шешім қабылдауы керек. Қаржыны өз еркімен қайтарғандар жауапкершілікке тартылмайды. Егер көнбесе, қатаң тәсіл қолдануға көшеді. Мәжбүрлі қайтару процесі Қазақстанның шет мемлекеттердің сот актілері немесе олардың құзыретті органдарының шешімдері негізінде жүзеге асырылады. Май шелпекке шылқыған кей басшылар жазадан қорқса керек, заң қабылданғаннан кейін ерікті түрде қайтаруға кірісті. Оған мектеп салынып жатыр. Емхана емес, немесе бір завод фабрикалар емес, ең бірінші мектеп салып жатқанына үлкен бір өзіміз қуантарлықта жайт. Өйткені білімді ұрпақ ол ертеңгіні болашағы зор болатын мемлекет. Жемқорлардан тәркіленген қаржыға 62 мектеп салынды. Жаңа ғимаратта 76 мың оқушы білім алады. Бұл жұмыстар жалғаса бермек. Өйткені елде 1 миллион балаға білім ошақтарында орын жетіспейді. Толықтай шешу үшін әлі мыңға жуық мектеп салынуы керек. Кең көлемде объекттерді зерттеу арқылы қай жерге дәл қазіргі уақытта қандай қажеттілік бар, сол жерге жұмсайтын болса, біз үлкен бюджеттің, яғни бір тапшылығын жоюға мүмкіндік береміз. Саладағы тағы бір тың жаңалық жайлы мектеп ұлттық жобасы. Білім нысандары жаңарып қана қоймайды. Атайтып тұрғандай барлығы жайлы, соңғы үлгідегі құрал жабдықтармен қамтылады. Елімізде 2026 жылға дейін 740 мың орындық 369 мектеп салынады. Сонымен қатар аймақтардағы мектептерде жыл сайын мың заманауи робототехника, химия, биология, физика және STEM кабинеттер ашылады. 2029 жылға дейін бұл кабинеттердің саны 7 мыңға жетеді. Мектептерде түйткілді болған тегін тамақ мәселесі биыл қыркүйек айынан бастап оң шешімін тапты. Жаңа оқу жылынан бастап республикадағы барлық бірінші және төртінші сынып аралығындағы 1 миллион 400 мың оқушы тегін ыстық тамақпен қамтылды. Оған жергілікті бюджеттен 25 миллиард теңге бөлінді. Сондай-ақ әлеуметтік аз қамтамасыз етілген отбасындағы 5 және 11-ші сынып аралығындағы 200 мың оқушыға да тегін ас берілуде. Оған қоса мектепке дейінгі білім беру ұйымдарында да бұл санаттағы 97 мыңнан аса бала бар. Мемлекет басшысы ең алғашқы күндерінен бастап осы білім мен ғылым салаларын дамытуға ерекше назар аударып келе жатыр. Мен бұны осы саланы басқарған адам ретінде үлкен сеніммен айтамын. Енді сайлау алды бағдарламаны қарайтын болсақ та, сайлау алды бағдарламада осы білім мен ғылым салаларын дамыту мәселесі ерекше үлкен көрініс тапты деп айтуға болады. Осы бір ақ жыл ғана өтсе де, осы бір жылдың ішінде үлкен өзгерістер болып, қазіргі уақытта осы қабылданған іс-шаралар нәтижесінде миллиондаған балалар осы қамқорлығын өзгерістерді көріп сезініп отыр. Жоғарғы оқу орындары мен колледждердің жатақханаларында да бір жыл ішінде орын тапшылығы 3 есе қысқарды. Биыл 10,9 мың орындық 44 жатақхана іске қосылады. Бүгінге дейін 25 жатақхана пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін тағы 19 жатақхананың құрылысы аяқталады. Жатақхана өте керемет, бәрі студенттерге арналған, барлық кухня, барлық керек жабдықтар бар. Стипендия жыл сайын 10%-ға қосылады. Бұнысы жақсы әрине, себебі қазірде бағалар өсіп жатыр. Условия жақсы, бізде барлығы жасалған, таза, керегіміздің бәрі бар.
Елімізде 1-ші қыркүйектен бастап мемлекеттік шәкіртақы көлемі артты. Студенттердің стипендиясы мұнымен тоқтап қалмайды. 2025 жылға қарай тағы екі есе өседі. Әсіресе техникалық мамандықта білім алатындарға басымдық берілмек. Ай сайын шәкіртақы бакалавриат студенттеріне 20, магистратура мен докторантура оқитындарға 15, техникалық және кәсіптік білім алатын студенттерге 50% көбейді. Техникалық арнай мамандықтар көп көңіл бөлініп жатыр. Мысалы, IT саласынан көріп отырмыз. Қаншама университеттердің ашылуы, гранттардың көптеп бөлінуі, олардың бір орталыққа шоғырлануы, оның барлығы жасалынып отқан оң шаралар. Президент тапсырмасы негізінде келер жылы балалардың жоғары білім алуына қосымша мүмкіндік беретін келешек ерікті жинақтау жүйесі іске қосылады. 5 жастан асқан баланың есеп шотына ең алдымен мемлекеттің бастапқы капиталы ретінде 60 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржы құйылады. Оған қоса инвестициялық түсім түседі. Жыл сайын 5-7% мемлекеттік сыйақы тағы бар. Сонымен қатар ата-аналардың жарнасы баланың келешек білім алуына кепіл болады. Дәл қазіргі уақытта біз 40% гранттарды тегін мүмкіндік қарастырып отырсақ, болашақта бұл 15%-ға дейін қысқарады. Яғни біздің болашақ жастарымыз жоғары білім оқуға 15%-дің ішіне кірмей қалып жататын болса, яғни осы жинақтау қорындағы қаражатқа банктердің үстем ақысымен қосылып, қаражат жинауға мүмкіндік ашылады деп отыр. Жыл басынан бері 300 мыңнан астам азаматқа СМС хабарлама арқылы мемлекеттік қызмет көрсетілді. Олар ешқандай инстанцияға өтініш жазбай-ақ әлеуметтік төлемдерге ие болған. Бұл отбасының цифрлық картасы аясында қол жеткізілген нәтиже. Мен осы қосымшаны пайдалана отыра баланы туралы куәлігіне өтініш берген болатынмын. Содан кейін баланы туғаннан кейін алатын жәрдемақыға өтініш бердім. Оңай әрі тез арада соны алған болатынмын. Қазір көптеген қызметтерді жасауда ешқандай да жерге барып уақыт құрту қажет емес, тек қана үйден онлайн түрде алуға болады екен. Бұрынғыдай құжат рәсімдеу үшін табан тоздырып арыз жазудың қажеті жоқ. Әлеуметтік кодекс аясында 10 түрлі жәрдемақыны тағайындау автоматтандырылды. Тек келісімді растау үшін хабарламаға жауап берсе жеткілікті. Биыл осындай 774 мың хабарлама таратылған. Нәтижесінде тиісті төлемдерге 303 мың азамат ие болған. Ал 142 мың адам басқа тәсілдер арқылы құжат өткізген. Алдағы уақытқа отбасының цифрлық картасы арқылы көрсететін қызметтер тізбесі денсаулық сақтау және білім беру саласындағы қызметтермен кеңейтілетін болады. Олар қазір уақытта қарастырылып жатыр. 6 миллионнан астам жанұяның дерекқоры әлеуметтік төлемге мұқтаждарды дер кезінде анықтайды. Мүгедек жандар мен асыраушысынан айырылғандар да 14-14-тің пайдасын көріп отыр. Жұмыссыз қалғандар да өтемақысын уақытылы ала алады. Айтпақша, ең төменгі жалақы 60 мың теңгеден 70 мыңға өсті, 1 миллион 800 мың тұрғынның айлығы көтерілді. Жыл басынан бері 847 мың адам жұмыспен қамтылған, оның 420 мыңнан астамы жастар. Балаға берілетін жәрдемақы мерзімі 1 жылдан 1,5 жылға ұзартылды. Қазір 632 мыңға жуық атана 258 миллиард теңге көлемінде мемлекеттен көмек алады. Ұлттық қор балаларға жобасы іске қосылды. Енді қордағы инвестициялық кірістің 50% 18 жасқа дейінгі балаларға бөлінеді. Бірінші топтағы мүгедектерге күтім жасау үшін адамды жеке күтуші ретінде тіркеу мүмкіндігі берілді. Жетім балаларға арналған 36 ұйым балаларды қолдау орталығына айналды. Бала құқығын қорғау мақсатында 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар қабылданды. Бұл жұрт назарындағы жұмыстар. Бастысы жүйелі жүзеге асуда. Осымен тәмам, сіздермен болған Жұрағат Баман.